Жалғастырайық. Мобилография деген мамандық бар. Кеңсесі жоқ, бар құралы смартфон. Әлеуметтік желінің рөлі арта түскелі, технологияның трендтеріне де көңіл бөлініп жатыр. Олай болса, мобилографияның қырсырымен танысып көрейік. Ақмаржан Хафизқызының материалы. Мобилография бұл суретті сөйлету өнері, құралы, ұялы телефон. Жаңалық тарататын медиа үшін мобилография смартфон арқылы түрлі динамикалық кадрлармен сәнді фотоларды тым қысқа уақытта түсіріп, онай монтаждап контент жасау. Ал нарықтағы алпауыт бизнес өкілдер үшін өнім шығыны көп продакшн жалдамай, аз бюджетпен сатуға арналған құрал. Мобилография жаңағым елге қолданысқа енгеніне 5-6 жыл болды. Икемділер осы кәсіпті игеріп кетті. Амина сонда жеткіншек. Мектеп оқушысы қолы босай қалса, фотосессиядан бэкстейдж, лав стори сияқты түрлі мерекелік шаралар түсіреді. Бастапқыда жай фото видеоға өстенген. Кейін шерап, қаржы тауып, ата-анасына көмегін тигізіп жүр. Маған мотивация болған осы ата-анама көмектесу. Мен онлайн курс арқылы үйрендім, ал практика жүзінде өзім ағаммен бірге сабақ алдым. Қысқа минуттық 15 секундтық рилстар, видеоларға тапсырыс түсе бастады. Алғашқы табысым 5 мыңнан бастады. Қазіргі таңдағы сұранысқа байланысты, видеоның сапасына байланысты айлық табысым қазіргі таңда 200 мың шамасын құрайды. Мобильді кесте жасау керек өнер. Бұған қаржымен уақыт аз кетеді. Алайда шетелде бұл саланың қырсырын жетік меңгергендер аз. Қазір ұсыныс біздің қазақ балаларына түсіп жатыр. Маманның айтуынша бұл үлкен мүмкіндік. Ұсыныс көбейсе, елдің туризм саласына бұл үлкен жарнама. Бір видеомызға бізге әрдайым бір көліктің ақшасын беріп отырады. Видеоға тапсырыс берейік. Америкаға кел, Хьюстонда түсіресің дейді. Мен бізде Бозжыра бар деймін. Мақты керемет табиғат бар. Сол жерге барып түсірейікші деймін. Біздің елімізді көрсінші, екен ертең ол видеонан 12 миллион адам көреді да. Мобилография заманауи мамандық. Үйрену үшін талмай талаптанса жеткілікті. Бүгінде елде 100 мыңға жуық адам мобилография курсын сатып алған. Қазақстан IT саласында тез дамып келеді. Тың технологияның тілін білетін жастарды жаһан танып жатыр. Ақмаржан Хафизқызы, Еркінжан Керімжан, Дәулетбек Абдрахманов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.